Сәлем, бұл Мадина. Ол тек қазақ тілін ғана біледі және IELTS тапсырғысы келеді. Мадина сияқтылар елімізде өте көп. Өкінішке орай, IELTS-қа дайындық курстарының 90%-ы тек орыс тілінде жүргізіледі. Дәл сол себепті біз орыс тілін білмейтін жандарға IELTS-қа қазақ тілінде дайындайтын IELTS Апай атты онлайн дайындық курстарын ашуға бел будық. Қазіргі таңда біздің жобамыздың онлайн сабақтары бар арнайы сайты жұмыс жасауда. Сәби гранты бізге халық арасында жобамызды дамытып, көбірек видеодәрістер түсіріп, тыңдармандарымыз видеосабақтар тыңдап, практикалық тапсырмаларды орындай алуы үшін сайтымызда жеке кабинет ашып, оны дамытуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ GRE, SAT және TOEFL сияқты басқа да емтихандарға дайындық курстарын құрып, жобамызды дамытуға жол ашады. Одан бөлек, IELTS Апай жобасы бізге тек қазақ тілінде сөйлейтін адамдар үшін жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді. IELTS Апай жобасы Қазақстанның талапкерлеріне үлкен мүмкіншіліктер береді.